Шымкентте бір автобусқа күніне кететін қаражат көлемі талқыланды. Қоғамдық кеңес отырысында белсенділер бір қоғамдық көлікке бір күнде 150 мың теңге бөлінетінін айтып, мұның есебі қалай алынатынын сұрады. Транспорт басқармасының басшысы жауап берген екен, еді деген сюжеттен көрейік. 1 мамырдан бастап қоғамдық көліктерде тегін жүре алатын азаматтар категориясы шықты. Бұл қала тарихында бұрын-соңды болмаған. Әсіресе оқушылардың тегін жүруі көпті қуантпай қоймады. Бірақ қоғамдық кеңес мүшелері автобусқа күніне 150 мың теңге субсидия бөлінетінін айтып, мұның рас өтірігін анықтауға тырысты. 71 деген автобусты оңтайландырдық маршрутты. Бір пассажирді тасуға 1360 теңге кетеді. Оның 70 теңгесін тұрғын өзі төлейді. Қалғанын мемлекет субсидиялап отыр. Егер де оны жабатын болсақ, онда ол елді мекендердің бәрі автобусыз қалады. Сол себептен орталықтағы ең көп халық жүретін маршруттың өзі 283 теңге. Сол себептен бізде мынау орта есеппен алғанда бір пассажирді тасуға 590 теңге қаржы керек. Егер де біз субсидияланбайтын болсақ, или ол автобус компаниялары банкротқа ұшырайды, немесе жаңағыдай жаңа субсидия бермеу мақсатында, онда тарифті біз 500 теңгеге көтеру керек. Басқарма басшысы төлемнің жүргізушінің жеке шотына аударылуы немесе чексіз қолма-қол ақша төленуі проблемаларын жоққа шығарған жоқ. Транспорт компанияларына ескерту беріліп жатыр, тұрғындарға да түсіндірме жұмыстары жүргізілген. Алдағы уақытта жолаушылар көлік жүргізушісімен ұшыраспайтындай арнайы әйнек орнату көзделіп отыр. Жиында валидаторлардың қазақша сөйлеу мәселесі де тілге тиек болды. Бірақ қазақша сөйлеу валидатор жоқ. Сонекен жұрт тағы бір әсен түсінбеді. Валидаторға түскен ақша кімге кетіп жатыр? Үкіметке кете ма, жоғары жеке компанияның қолында ма? Үшінші нәрсе, еш уақытта шешілмейтін нәрсе болды. Мына қоғамдық кеңестің көпшілігі автобуспен жүрмейді, мен білемін да, менімен амандасқанда. Мынау базардың үстіне келеді, арғы беттенде, бергі беттенде автобустар толпылап тұрады. Адам күтеді. Аталған мәселенің бары жаздарын емес, деді басқарма басшысы. Барлығы қаражат мәселесіне келіп тіреліп отыр. Мамандар экономикалық тиімді жолдарды қарастырады. Мониторингтің жұмыстары нәтижесінде жолаушылардың 30% мүлде төлемейді немесе тексеру қызметін көрген кезде ғана төлей бастайтыны анықталған. Қазір жүйеге жаңа инвестор қосылып жатыр. Ол компанияда тексеру қызмет автобусқа кірген бойда валидаторларды өшіріп тастау мүмкіндігі болмақ. Лаура Сарман, Алмаз Данабекұлы, жаңалықтар.